Өзбекстан майыплар ассоциациясы Қарақалпақстан Республикасы аймақлық бөлімі тарапынан майыплығы болған шақсылардың құқықтарын тәмелеу һәм оларды әмели қоллап қуатлауға қаратылған семинар тренинг шөлкемнестірілді. Қазір ұсаққында. Соңғы жыларда елімізде майыплығы болған бұқаралардың құқықтарын қорғау һәм оларға мұнасып тұрмыс шариатын жарату бағыттарында кең көлемлі ілажылар әмелге асырылмақта. Майыплығы болған бұқаралардың құқықтары хақындағы милли һәм халықаралық құжаттарменен таныстыру, сондай-ақ бұқараларды айрықша жағдайларда дұрыс әрекет ету көнікпелеріне үйрету мақсатында шөлкемлестірілген семинар тренингте майыплығы болған бұқараларды социалдық қолдап қуатлау түрлері, олардың құқықтары, Бірлескен Милләтлер шөлкемінің майыплар құқықтары хақындағы конвенциясының мазмұны хақында кең түрде сөз етілді. Қала һәм районларда имканият шекленген бұқаралардың har qanday айрықша жағдайларда тура әрекет ету қағидалары, тәртіптері, вазифалары, сонымен бірге табиғи һәм техноген түрдегі айрықша жағдайларда құқық асаслары һәм маусымлық түрдегі айрықша жағдайлардың келіп шығу әрекетлері темаларында бірқанша әмели семинарлар, дөңгелек үстел атрапында сәубетлесулер, сауал-жауаплар алып бару, белгіленген тәртіпте тыңдаушылар қатынасында біргелікте әмелге асырылмақта. Әмели тәртіпте оқушының оларда әмелге асырылды. Себебі бұнда әрбір объект қорғау бастықтары, тиісті жауапкер шақсылар, айрықша жағдайларда бірінші хабар беру тәртіплері, сонымен бірге мағлұматларды алу, һәм айрықша жағдайлар жүз бергенде түрлерінде қандай өрттің жүзеге келуі, ямаса бірінші жәрдем, ямаса бір-біріне көмек беру әрекетлері, тәртіплері, ямаса эвакуациялық әрекетлерде қауіпсіз орынларды, яғни оқу дәстүрімізде қандай әрекет қылу, һәм қайерге шығу керек тәртіплері, вазифалары хақында бүгінгі семинарымызда алдыға қойған режимімізде тыңдаушыларға кеңінен түсінік беріп барудың әбірат болып есептеледі. Семинар davomida қатысушылар низамшылықта белгіленген құқылар бойынша өзлерін қызықтырған сұрауларына толық жауаплар алды. Мұндай хабар айқында мағлұматпен танысың және жаңа хабарлармен көріскенше саламат бол.